Түркістан қаласының жалдамалы пәтерлерінің бірінен жас баланың денесі табылды. 7 ақпан күні болған оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Өлімнің себебін анықтау үшін балалардың денесі сараптамаға жолданды. Бүлдіршіндерді өлтірді деген күдікке олардың анасы ілініп отыр. Жедел іздеу тергеу жұмыстарының нәтижесінде күдікті әйел Шымкент қаласындағы қонақ үйлердің бірінде ұсталды. Қабылданған шаралардың нәтижесінде жедел уәкілдер күдіктіні Шымкент қаласындағы қонақ үйлердің бірінде ұстады. Адам өлтіру фактісі бойынша барлық мән-жайларды анықтау мақсатында тергеу жүргізілді. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Күдікті әйел қамауға алынды. Істің тергеу барысы менің жеке бақылауымда. Қазіргі таңда адам өлтіру фактісі бойынша барлық мән-жайларды анықтау мақсатында тергеу жүргізілуде. Күдікті әйел қамауға алынды. Тиісті сараптама тағайындалды. Ал әлеуметтік желіде күдіктінің жалдамалы пәтерден шығып бара жатқаны түскен бейнежазба тарады. Шығып барады. Үстінде шуба, басында жасыл шапкасы бар. Бармен жасыл шапкасы. Әлеуметтік желілерде тараған кейбір мәліметтерге сүйенсек, Түркістан қаласында өзінің жас балаларын қатыгездікпен өлтірді деген күдікті әйел Қызылорда облысы Шиелі ауданындағы нөмір 46 мектеп лицейінде тәрбиеші болып жұмыс істеген және оның денсаулығында психикалық ауытқуы болуы мүмкін. Ол жұбайымен отбасылық жанжалдан кейін қайғылы оқиға болған Түркістандағы Отырар шағын ауданында 2 тәулікке пәтер жалдаған болуы мүмкін. Ал өз анасының қолынан қаза тапты делінген ұл бала 2019 жылы, ал қыз бала 2020 жылы туылған деген дерек бар. Гүлдана Сидрасұлы, Талғат Абдинабиев, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.